Арнамызға көмек сұрап Қостанай қаласының Қабылбековтер отбасы хабарласты. 4 жастағы қызы Айша жарты жыл бұрын тамаққа зауқы соқпай ауруханаға түскен. Дәрігерлер өкпенің қабынуы деп емдейді. Біраз уақыттан кейін Айшаның жағдайы нашарлап кетеді. Дәрігерлер тексерістен өткізіп лейкоз, яғни қан обыры деген диагноз қояды. Қазіргі таңда Айша Астанадағы ауруханада емделіп жатыр. 4 жасар бүлдіршін алғашқы химиялық емдеуден өтті. Емделіп кетуге деген мүмкіндікті Германия дәрігерлері беріп отыр. Ол үшін 120 мың евро қажет. Ал мұндай қаражатты Қабылбековтер отбасы өздері жинай алмайды. Дорогие жители Северо-Казахстанской области, люди Казахстана, обращаюсь к вам за помощью поддержания нашей семьи в этой нелегкой ситуации. Призываю всех добрых, неравнодушных людей помочь нам собрать эту немалую сумму для счастливой дальнейшей жизни моего ребенка. Егерде сізді кішкентай Айшаның өмірі бейжай қалдырмаса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар.